Атырауда ақысын төлеп қойып, автосалоннан көлігін ала алмай жүргендер наразылық білдірді. Тұрақты түрде жұмысын жасап тұрған Вираж автосалоны көліктерді сатумен айналысатын. Жаңа көлік алғысы келген жергілікті тұрғындар бар ақшасын салып, көлігіне тапсырысты өткен жылы беріп қойса да, әлі күнге дейін белгісіз себеппен темір тұлпарларына қол жеткізе алмай жүр. Дәл осы автосалоннан 6 айдан бері көліктерін алмай жүргендер бүгін телеріне көмегіне жүгінді. Олардың айтуынша, өткен жылдың күз мезгілінде көліктерге тапсырыс беріліп, бүгінгі күні көліктерде келіп үлгерген дейдіміз. Алайда басшылықтың клиенттерге көлікті бергісі жоқ, не себеп екені әлі белгісіз. Вираж автосалонының алғашқы жарнасын төлеп, тиісті құжаттарына қол қойып, темір тұлпарға тапсырыс берсе де, әлі күнге дейін жаяу жүргендер қарасы көп. Солардың бірі Еламан Ибрагимов. 7 миллион 962 мың алатын. Первоначалық барлығын төледім. Енді газель келіп тұр. Мен 6 ай күттім. Маған 60 күн ішінде береміз деді. А мен 6 ай күттім машинаны. 6 ай бұрын курс төмен болды. Сол кезде газельді маған предлагать етті, аласыз ба деген сияқты. Мен сол кезде келдім, оформить еттім барлығын, договор бар. Машина келіп тұр. Машина артында тұр. Мен алып алдым оны. Барып таңдап, көлік номерін барлығын фотоға түсірдім. Енді маған кесе соғып тұр, солай-солай утилизационный сбор төлей алмай жатырмыз. Ақшаны базар жасаймыз деп. Автокөліктердің құжаты баға арзан кезде жасақталған. Дегенмен автосалон әкімдігі жауап беруге асықпайтын көрінеді. Салған қаражатты қайта алып кетіңіз деп хабарласқан. Бұған тұрғындар келіспейді. Өйткені ол ақшаға қазір жарты күндер көлік алу мүмкін емес. Аз уақыттың ішінде бәрі қымбатсыған. Орындамаған енді ана олар салатысты отырған жаңа санкция дейді ғой. Мысалы газель бош, чиптар бәрі бошовский, не жоқ. Россия бәрі санкция салды ғой. Енді газель шықпайтын сияқты. Компенсация көріп компенсация. Енді қазір деген мына 18 келіп тұрған газельді 15 миллион десе, а мен деген 7,5 миллионға кесіп қойдым договор бойынша. Енді мына бізге жоқ дейді де, енді мына 15 миллион кесіп атады халыққа. Солай болып тұр. Енді оны қайтадан келіп тұрған газельді кері заводқа разборка жібермейді ғой. Хотя бы келіп тұрған кісілерге беру керек сол бағасын. Дегеніне жете алмай жүргендерге автосалон әкімдігі ақшаны қайталуға кеңес берген. Айтуларынша, олардың қолынан бұдан өзге ештеңе келмейді. Біз қазір өтел алымның бағасын білмей отырмыз. Мамыр айына дейін созып жатыр. Тұтынушылар егер ақшасын қайтып аламыз десе, біз қайтаруға дайынбыз. Егер сотқа жүгінсе, 10% үстемемен де алуға мүмкіндігі бар. Ал темір тұлпардың бағасы ол кезде өзгеріп кетеді деп күдіктенсе, 100% төлеп күтуге тура келеді. Бірақ нақты қай уақытта беретінін білмейміз. Осылайша автосалон өкілі жасыл дамуға нұсқау жасап отыр. Ал керісінше мұндағылар сүттен ақ судан таза болып көрінгісі келген автосалондарға келісім негізінде халықтың талабын орындау керек дейді. Бұл жерде жасыл даму акционерлік қоғамына байланысты әрбір автосалонның жасалған келісім шарттары бар. Ол негізде әрмен қарай жұмыс істей береді. Бұл келісім шарттың жеке тұлғалар мен автосалондардың арасындағы көлікті сатып алу, сату мәселесіндегі келісімшартқа ешқандай кедергісі болмауы керек. Әртүрлі себепті дәлел ғып келтіргісі келген автосалонға қарсы қолданар шарасы қалмағандар жоғарғы органнан көмек күтеміз дейді. Көлік бағасы көтерілмей құжат негізінде су жаңа тұлпарды тақымдасақ екен деген тұрғындар енді қай бағытқа бет бұрарын білмейді ал. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК КРГК, Атыраудан.